Ойлаш, сен номер 3-ші жалпы орта білім беретін тірек мектебінде оқисың. Жаңа жиһаздар және заманауи дизайн. Ойлаш, бүкіл назарың сабақта. Ойлаш, бізде смарт тақталар, кітап оқып, уақытыңды қызықты өткізе аласың. Ойлаш, тірек мектебінде шығармашылықтың дамуына көптеген мүмкіндіктер береді. Ойлаш, STEM кабинеті сенің болашағыңа өз септігін тигізеді. Ойлаш, робототехника кабинеті жас жаңашылдықтың қайнар көзі. Ойлаш, әр картина бір жұмбақ. Ол жұмбақты шешуге ұстаздар дем береді. Ойлашы, мұғалімдермен тіл табысып, жақсы қарым қатынастасың. Барлығына ертегі, бірақ бұл номер 3-ші тірек мектебі. Ал бізге ойланудың керегі жоқ. Себебі біз заман талабына сай мақтанышымызға айналған мектепте білім алып жатырмыз. Номер 3-ші жалпы орта білім беретін мектебінің кеңестер одағы кезінде шопан балаларына арналып ашылған 65 жылдық тарихы бар негізгі білім беретін мектеп-интернат бүгінде аудан, облысқа танымал іргелі оқу орны тірек мектебіне айналды. Қазақстан халқына қоғамдық қорының ауылдық жерлерде тірек мектептердің әлеуетін дамыту, қайырымдылық жобасы аясында жаңадан жабдықталып ашылған білім ордасы Назарбаев зияткерлік мектебімен бірлесе отырып, өскелең ұрпақтың зияткерлік әлеуетін арттыруға бағытталған игі бастамаларды табысты жүзеге асырып келеді. Біздің мектеп инновациялық білім беру эко-жүйесі сапалы білім мен жарқын болашақты тоғыстыратын ұлттық тәрбие мен құндылықтарды шәкірт санасына ұялатқан болашақтың мектебі. Заманауи кабинеттер мен зертханалар, оқушылар үшін теория мен практиканы ұштастырған жаңа форматтағы инновациялық білім алаңы цифрлық дағдылар мен креативті ойлауды жүзеге асыратын білім кеңістігі. Ұстаз тек білім беруші ғана емес, ол әр шәкірттің әлеуетін ашатын ментор, құндылықтар мен дағдыларды әр шәкірттің бойына қалыптастыратын кәсіби көшбасшы. Озық ойдың иесі десек, біздің мектебімізде дәл осындай ұстаздар жұмыс жасайды. Олар білім әлемдік, тәрбие ұлттық болуын ұстаздық кредосына айналдырған жандар мектебіміздің рухани тірегі мен мақтанышы. Әр мектептегі жетістік, тынымсыз еңбек пен ізденістің тәтті жемісі. Шәкірттерді биік мақсаттар мен армандарға бастайтын жарқын белес. Қалыптасқан білім мен құндылықтардың нәтижесінде біздің оқушыларымыз биік белестерді бағындырды. Мектебіміздің білімі кеңістерде абыройдың асқақтатып, мерейін үстем етті. Ұлттық құндылықтарды құрметтейтін, рухани бай, жауапты әрі заманауи тұлға ретінде қалыптастыруды мақсат еткен білім ордасы біртұтас тәрбие бағдарламасы қабылданғаннан бұрын-ақ барлық тәрбиелік іс-шараларды ұлттық негізінде құра білді. Ұлттық құндылықтар оқу үдерісінде атты эксперименттік жоба аясында халқымыздың ұлы тұлғаларын ұлықтау, жас ұрпақтың ұлттық сана сезімін қалыптастыру мақсатында кабинеттер ашылды. Олар Әбу Насыр Әл-Фараби, Ыбырай Алтынсарин, Ахмет Байтұрсынұлы, Алихан Бөкейханов, Шохан Валиханов, Дина Нұрпейісова атындағы әр кабинет тағылым мен тәрбиенің тарих пен танымның тоғысқан рухани кеңістігіне айналды. Біртұтас тәрбие бағдарламасы аясында мектебімізде ұлттық құндылықтар мен заманауи дағдыларды үйлесімді дамытуға бағытталған ауқымды шаралары өткізіліп, ұлттық мектеп жобасы қолға алынды. Мектептегі мұғалім ер азаматтар білім ордасының тірегі. Тәрбие мен талаптың үлгісі. Олар шәкіртке тек пән үйретіп қана қоймай, мінездің мықтылығын, жауапкершілікті, адалдық пен еңбекқорлықты бойға сіңірді. Шығармашылық бала жүрегінен туған керемет ойлардың шындыққа айналар сәті, қиялға қанат, ойға еркіндік сыйлайтын керемет күш.
Біздің мектеп әр баланың бойындағы шексіз мүмкіндіктерді оятатын, жарық дүниесін танып, болашақ дарынды, өнерлі тұлғаға айналдыратын рухани орта. Медиа мәдениет пен стартап ойлауды дамытатын шығармашылық алаң. Менің мектебім білімнің хабы, шығармашылық ойдың зертханасы. Бұл жерде әр сабақ жаңа стартап идея. Әр оқушы өз болашағының авторы. Ұстаздары жарқын болашаққа бағыт көрсеткен менторлар. Ал сыныптар шығармашылық пен ізденіске толы ашық алаң. Ұлттық тәрбие мен заманауи білім беруді мақсат еткен менің мектебім болашақтың мектебі. Нағыз мақтауға да, мақтануға да тұрарлық алтын ұя.